Жыл үздігі Қазақ драма театрында жыл бойында белсенділігімен көзге түсіп, өз саласындағы озығы атанған бірқатар үздіктер облысымыздың белді тұлғаларының қолына марапат алып, жыл үздігі атағына қол жеткізді. Елдің экономикалық, саяси, мәдени өміріне үлесін қосқан белсенді жастар, студенттер, көшбасшылар, әр саладағы кәсіби шеберлер 13 аталым бойынша озық атанып, еңбектері еленді. Жыл үздігі 2013 байқауының иегерлері кім атанғандығын алда арна тілшісі айтып берсін. Екінің бірі мұндай мақтауға бүгінгіде қолдауға ие бола бермесі хақ, себебі жыл үздігі атану үшін көптің бірі емес көшбасшы бола білу қажет. Сондай-ақ жүзден жүйрікті ортасында сыйлы адамды бір адам емес көпшілік таңдайды. Біреулер үшін бұл тосын сый болуы да ықтимал. Мәселен, тарих пәнінің мұғалімі Мерген Мұратұлы үздік ауыл ұстазы атанғандығы жөніндегі жаңалықты таңданыспен қабылдапты. Бір ай бұрын бізге хабарламасы келді. Біздер аудан көлемінде осыған көп дайындалдық. Бұның ең бас талабы бұл жастарды қолдау. Өткенде елбасымыз айтып кеткендей, жастар саясатын алға қою осы бағытта біздер өзіміз жұмысымызды көрсете білуіміз керек. Аталмыш және ағымдағы жылда осы жылда қандай жетістікке жеттік? Міне, осы барлық жетістіктерімізді жинақтырып, өздеріміздің портфолиомызды ауданға тапсырдық. Нәтижесінде үздік болып бағаланып, облысқа жолданды. Осы жуырда ғана үйіме қоңырау шалып, осындай жеңімпаз атанғанын хабарлаған еді, өте қуанышты болдық. Байқау барысында үздік облыстық жастар ұйымы, аудандық жастар ұйымы, жас аудан көшбасшысы, озық облыс көшбасшысы, жас тілші, үздік студент, жылдың үздік қаһарманы, жас ауыл ұстазы, жас облыс өнерпазы, сонымен қатар үздік жас ерікті сынды 13 аталым бойынша номинациялар берілді. Бұл менің жеңісім бес, бұл университеттің Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоратының студенттерінің жеңісі деп есептейміз. Себебі көшбасшы деген ол бір ғана адамнан тұрмайды. Көшбасшы ол барлық студенттерді, жастарды, азамат пен азаматшаларды біріктіре алатын үлкен бір жаңағы билік берілген адам деп ойлаймын. Солының жақсы пайдаланғанының белсенділігімнің арқасында, университеттің арқасында осында үлкен марапатқа ие болып отырмын. 2008 жылдан бері облысымыздағы жастар саясатын кеңінен насихаттау мақсатында ел ертеңі деп сенім артқан жастарды анықтау үшін оздырылып жүрген жыл үздігі облыс жастарының байқауы міне осымен 5-ші жыл өскелең ұрпаққа қанат қағып өзіне деген сенімділігін ояту үшін септігін тигізіп келеді. Бүгінгідей жастарға аға буын сенім артып отыр. Біздің енді болашағымыз, елбасымыз айтып отыр ғой, жастар біздің болашағымыз. Енді сол басқаша болмайды ғой. Осындай біздің жас ұрпақтарымыз қайраткер, осындай номинация, осындай сыйлықтар алып тұрған олар біздің облысымыздың, еліміздің, халқымыздың мақтанышы. Бұл үздіктерді ел білу керек, ал келер ұрпақ осындай деңгейге жету үшін ұмтылуға жет. Болар елдің баласы бірін-бірі батыр дейді демекші, осындай қолдаудан соң бүгінгідей байқаудың нәтижесінде еліміздің болашақ бетке ұстарларын анықтап отырамыз. Дина Ырсалы, Дәурен Дүйсенбеев, Евгений Старцев, ТДК 42 телеарнасы.